құрметті достар, сіздермен облыстық достық үйі қоғамдық келісім орталығының ұйымдастырып отырған арнайы еріктілер жылына арналған онлайн концертімізге жолыққанымызға қуаныштымыз. Добрый день, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас на нашем онлайн-концерте, посвященный Году волонтера. Миллионы людей во всем мире добровольно делают добро. Их зовут, когда нужна помощь. Они всегда именно там, где нужны. Их называют добровольцы и волонтеры. Именно 2020 год по указу президента Республики Казахстан Касым-Жомарта Токаева был объявлен Годом волонтера. Наш праздник посвящен сегодня всем, кто бескорыстно дарит свое сердце миру. Ерікті дегеніміз, олар өз еркімен ақысыз қызмет көрсетіп, қоғамдық жұмысқа белсенді араласушы адам. Бұл бағытта адамның жасы, жынысы, білімі немесе қаржылық жағдайы маңызды емес. Бастысы таза ниетпен қолдан келетін іспен көмектесу. Еріктілікпен ұйымдар арқылы ынталы топтармен немесе жекеде айналысуға болады. Мұндай қызмет түрлерінің аясы өте кең. Мысалы, әлеуметтік, спорттық, шаралық, экологиялық, медициналық, қайырымдылық секілді көптеген түрі бар. Расскажу вам немного о волонтерах Ассамблеи народа Казахстана в Восточно-Казахстанской области. Ведь именно наши волонтеры принимают активное участие во всех республиканских акциях, а также на всех мероприятиях, которые проводит областной Дом дружбы. Совсем недавно наши волонтеры приняли активное участие в республиканской акции «Маска Тарнас», где они напомнили жителям города о важности соблюдения карантинных мер и правил, таких как ношение масок, соблюдение дистанции и пользование антисептиков. Бүгін біз тікелей эфирімізде осындай іс-шараларда белсене қатысқан және өз ісімен көптеген жастарға үлгі болған еріктілерді марапаттау рәсімін өткізетін боламыз. А сейчас самая приятная часть нашего онлайн-концерта. Дорогие друзья, для вручения благодарственных писем для наших активных волонтеров мы хотим пригласить на наш прямой эфир заместителя директора Дома дружбы Центра общественного согласия Юнусова Равиля Александровича. Добрый день, уважаемые участники нашего онлайн-концерта, онлайн-фестиваля волонтеров Ассамблеи народа Казахстана. Разрешите от всего сердца поздравить вас с этим нашим таким небольшим праздником. В первую очередь хочу поблагодарить каждого из вас, ведь наши волонтеры – это те люди, которые изо дня в день от чистого сердца проводят свою деятельность. Это и оказывают помощь многодетным матерям, пожилым людям, малообеспеченным семьям, нашей экологии. Об этом говорить можно очень долго и очень много. И самое главное, что ваша деятельность всегда видна и она оценивается. И сегодня я хотел бы вручить благодарственные письма отличившимся нашим участникам. Многие из них мы еще вручим в течение года. Сегодня в онлайн-формате хотелось бы вручить благодарственные письма от Ассамблеи народа Казахстана. И первое благодарственное письмо хотелось бы вручить нашей коллеге из города Семипалатинск, Семей, Родионовой Едвиге, культурного объединения города Семей, волонтеру Ассамблеи народа Казахстана. Едвига, мы хотим с вами подключиться. День добрый. Добрый. Едвига, хотелось бы вручить вам вот такое благодарственное письмо в онлайн-формате, которое в обязательном порядке вживую вам будет вручено в вашем городе на одном из ваших мероприятий. Это письмо Ассамблеи народа Казахстана за подписью заместителя председателя Ассамблеи народа Казахстана Жансиида Конситовича Тюмебаева. Он выражает от лица Ассамблеи народа Казахстана глубокую благодарность за ваше высокое служение гуманистическим идеалам добра, духовного согласия, укрепления дружбы и межэтнического единства. Коллеги, попрошу аплодисментами в комментариях поздравить Едвигу. Действительно, она заслужила это благодарственное письмо. Едвига, слово вам.
Спасибо большое. Мне очень приятно, что отметили мою работу. Я думаю, мы будем продолжать в том же духе. Наверное, будем делать еще что-нибудь интересное, большое и доброе. Спасибо. Вам большое спасибо. Я, конечно, считаю, что в городе Семей очень много волонтеров, и мы постараемся всех отметить, в свою очередь, аналогичными благодарственными письмами. Большое вам спасибо за то, что вы проводите такую большую работу. Аналогичное благодарственное письмо Ассамблеи народа Казахстана хотелось бы вручить моему коллеге по молодежному маслихату, депутату молодежного маслихата города Усть-Каменогорска, волонтера Ассамблеи народа Казахстана Кожевникову Ксению. Приглашаем вас в наш прямой эфир. Ксения. Ксения, вы нас слышите? Ксения, день добрый. Разрешите от лица Ассамблеи народа Казахстана вручить вам вот такое благодарственное письмо, пока в онлайн-форме. Хотел бы немножко о Ксении сказать. Это активист уже, в который, наверное, в течение 5 лет на бесплатной основе оказывает помощь в реализации программы Дома дружбы, оказывает помощь многодетным матерям, очень тесно сотрудничает с нами, когда мы оказываем помощь в детские дома. Мы благодарим вас за это, и в обязательном порядке данное благодарственное письмо Ассамблеи народа Казахстана будет вам вручено вживую. Ксения, вам большое спасибо за вашу проделанную работу. И у нас остаются еще пару благодарственных писем от Ассамблеи народа Казахстана. Одно из них – это благодарственное письмо Гришникову Александру, волонтеру Ассамблеи народа Казахстана, который в течение этого года успел отличиться своими показателями присутствия на наших мероприятиях, активным участием. Александр, мы вас ждем. Александр, здравствуйте. Хочу вручить вам от лица Ассамблеи народа Казахстана благодарственное письмо Ассамблеи народа Казахстана Республики, которое выражает вам глубокую благодарность за ваше высокое служение гуманистическим идеалам добра, духовного согласия, укрепления дружбы и этнического единства. Хотелось бы в пару словах описать Александра. Это тот человек, который у нас в Доме дружбы недавно, но он уже зарекомендовал себя как надежного человека, который с большим сердцем готов оказывать помощь нуждающимся людям и максимально участвует в наших мероприятиях. Александр, большое вам спасибо. Вот это благодарственное письмо вам. В ближайшем будущем мы обязательно его вам вживую вручим. Александр, спасибо. Спасибо большое. Спасибо вам большое. Следующее благодарственное письмо Ассамблеи народа Казахстана. Мы хотим вручить Артамонову Владиславу Андреевичу, который является активистом Чечено-Ингушского хореографического ансамбля в войнах, казачьих объединениях, активно принимает участие в волонтерской деятельности, в молодежном штабе Жандарожулы. Владислав, мы вас ждем. Владислав Андреевич, добрый день. Разрешите вас в этот день поздравить и вручить благодарственное письмо, которое, я считаю, по праву принадлежит вам, которое действительно вы заслуженно будете хранить у себя дома. Это благодарственное письмо Ассамблеи народа Казахстана от заместителя председателя Ассамблеи народа Казахстана Жансиитова Конфидовича Тюмебаева. Он в лице Ассамблеи выражает вам глубокую благодарность. В лице Ассамблеи народа Казахстана Восточно-Казахстанской области хотел бы вам выразить благодарность за вашу активную позицию, за то, что вы изо дня в день своим примером молодежи показываете, как нужно быть, как любить свою родину, как быть действительно патриотом Республики Казахстан.
это благодарственное письмо вам. В ближайшем будущем оно обязательно будет вам вручено вживую. Владислав, вам спасибо, вам слово. Я вижу, вы в костюме, наверное, хотели что-то сказать, поздравить наших волонтеров. Хотелось бы выразить огромную благодарность Ассамблее народа Казахстана в лице Жансида Конституевича Тюмбаева за такую предоставленную возможность помогать людям. Только благодаря акциям, которые приходят к нам с республики, которые мы сами организуем, мы можем помогать нашим людям, можем проводить свою волонтерскую деятельность. Хотелось бы поздравить всех вышеупомянутых волонтеров и нижеупомянутых волонтеров с нашим таким небольшим праздником. И хотелось бы подарить вам вот такой вот номер от меня. Большое спасибо, мы ждем. Владислав Андреевич, большое вам спасибо, несмотря на технические ограничения, что у нас плохо было вас слышно, но было замечательно видно. Владислав Андреевич является учителем, практически одним из единственных, кто возрождает традиции казачьего народа, владение казачьей шашкой. Ну, на этом наши благодарственные письма не окончены. Разрешите вручить благодарственные письма от лица Ассамблеи народа Казахстана в Восточно-Казахстанской области, от лица Дома дружбы Центра общественного согласия в Восточно-Казахстанской области. Благодарственное письмо вручается за активную гражданскую позицию, участие в различных благотворительных акциях и за помощь Ассамблеи народа Казахстана в Восточно-Казахстанской области.
в развитии как общественного института, механизма единения и межэтнического согласия. Волонтер, это звучит гордо, пусть ваши большие сердца и неравнодушие к ближним помогут вам совершенствоваться в волонтерской сфере. Вы пример для всех. Благодарственное письмо вручается Онищенко Илье Александровичу, Сидоровой Милане Сергеевне, Акылбаеву Улжару Акылбаеву, Ахметовой Анель Турсет Кызы, Зиноровой Карине Ришатовне, Серенко Ярославу Алексеевичу, Афанасьевой Нине Романовне. Уважаемые волонтеры, благодарственные письма вас обязательно найдут, будут вручены вам собственноручно каждому из вас. Я считаю, что вы действительно заслужили большего. Я хочу сказать нашим остальным ребятам, волонтерам, обязательно трудитесь, и вас благодарственные письма в дальнейшем найдут. Ребята, восточно-казахстанцы, волонтеры, вы лучшие. Рахмет. Рахмет сізге, құрметті Равиль Александрович. Біз тағы да өз атымыздан жаңағы алғыс хаттарды алып отырған еріктілерді шын жүректен құттықтаймыз және де жұмыстарына табыс тілейміз. Әрмен қарай сол бағытта жалғастыра беріңіздер. Біздің еріктілерге арналған онлайн концертімізді алғашқы болып ашатын біздің Ұлан ауданынан тікелей эфирімізге қосылып отырған Сағидолда Алтынбекті қосамыз біздің тікелей эфирімізге қазақ жастар әнімен. Қарсы алыңыздар. Мы встречаем в нашем прямом эфире Сағидолда Алтынбек, қазақ жастары. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Береке болсын. Бір кемеде келеміз бірге жүзіп, көргеніміз күнде той күнде қызық. Сұлу қыздар бар бізде, жігіттер де бар, кеу кетсе темірді жүрген үсіп. Қазақ жастары қия басқалы, алға басқалы, көзімді ашқалы, көзді жұмдағы, биле тұрдағы, қазақ халқының қыздары бұлттары. Арқаға бағалар үнімдейді, сәлем берсең жеңгейлер күлімдейді. Абыз кеуде қарттардың батасын алып, ей біздің нардай жігіттер сүтіндейді. Қазақ жастары қия басқалы, алға басқалы, көзімді ашқалы, биле тұрдағы, көзді жұмдағы, қазақ халқының қыздары ұлттары. Дәстүр қыздары бар дәстүрден жаңылмайтын, күлді жүзген аққудай мамырлайтын. Бірімізді біріміз батырым дейік, ей біз біріксек қамал жоғалмайтын. Қазақ жастары қия басқалы, алға басқалы, көзімді ашқалы, көзді жұмдағы, биле тұрдағы, қазақ халқының қыздары ұлттары. Рахмет. Мерекелеріңіз құтты болсын. Спасибо за такое яркое выступление нашему гостю из Уланского района. А продолжает нашу концертную программу гость из Бескарагайского района Альжанов Ужан Спапури Шамжа Алаякова. Встречайте! Рахмет сізге, құрметті Алтынбек. Жаңағы әніңіз біздің жастарға деген үлкен бір күш қуат беріп отырған сияқты. Мы ждем нашего гостя в эфире.
Саламатсыздар ма? Қайырлы кеш, қайырлы күн, құрметті Шығыс Қазақстандық жас достар. Барлықтарыңызды бүгінгі қоғамдық кеңестің ұйымдастырып отырған Қазақстан Халқы Ассамблеясында өтіп отырған мерекесімен сіз өте құттықтаймын. Біздің Бесағаш ауданында қазақ вальсінің королі Шәмші Қалдаяқовтың фестивалін Бесағаш аудандық достық жылында өткіземіз. Биыл енді баршаңызға мәлім, қазақ вальсінің королі Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдық мерейтойы. Осы мерейтойға қарсаңында сіздердің құрметтеріңізге Шәмші әндерінің попурриін ұсынбақшымын. Қабыл алыңыздар. Білетіндеріңіз болса, экранның ар жағынан қосылып айтып отырсаңыздар болады. Қабыл алыңыздар. Жан, большое спасибо за такое искреннее и сердечное выступление. Мы очень были рады слышать вас снова в нашем эфире. Жан мырза, сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Шәмші Қалдаяқов ағамыздың тамаша әндерін бізге орындап бердіңіз. Біз өте қуаныштымыз және бұл орындауымыз өте әсерлі болды деп ойлаймын. Құрметті достар, өкілдеріңізді басып отырыңыздар және өздеріңіздің тілектеріңізді қалдыра отырыңыздар, белсенді болыңыздар. Құрметті көрермендер, мерекелік тікелей эфирімізге
Екибастұз қаласынан Шешен Ингуш Вайнах этномәдени бірлестігінің көшбасшысы, Қазақстан Халқы Ассамблеясы волонтері Каимов Ахмад Ибрагимович қосылып отыр. Құрметті достар, Да, мы хотим пригласить в наш прямой эфир, в нашу онлайн-концертную программу Каимова Ахмада Ибрагимовича. Он является председателем Чечено-Ингушского этнокультурного объединения «Вайнах», а также волонтером Ассамблеи народа Казахстана. Мы хотим пригласить его в эфир, чтобы он поделился своим опытом и рассказал, как же работают волонтеры города Экибастуз. Но нам администраторы показывают, что Ахмад будет в нашем эфире чуть позже, поэтому мы продолжаем нашу концертную программу. құрметті достар, біздің Екібастұз қаласынан қосылғалы отырған Ахмад досымыз техникалық ақылауға байланысты қосылып отыр. Бірер минуттардан кейін міндетті түрде бізбен бірге болады. Ал ары қарай жалғастырамыз. Алтай қаласының еріктілері де қалыс қалмай біздің әрбір іс-шарамызда белсенді түрде өнер көрсетеді. Бүгін де өз өнерімен тікелей эфирімізде қонақ болып отырған Алтай қаласындағы Престиссимо вокалдық студиясының жетекшісі Екпін Ақжолды ду болып шапағатпен қарсы алайық. Айттым саған қаламқас әнімен, құрметті достар, қарсы алайық. Да, приглашаем в наш прямой эфир Екпін Ақжола с песней «Айттым саған қаламқас». Пока наш артист подключился, уже показывают. Отлично. Қайырлы күн, мейрамдар. Қайырлы күн, көп рахмет. Абай Құданбаев, айттым сәлем қаламқас. Айттым сәлем қаламқас. Мал мен бас сағынғаннан бетер ойлап жан тумас ұсатуар артылмас Рахмет. Ақжол, сізге көп рахмет. Кездескенше. Кстати говоря, о наших волонтерах города Алтай хотелось бы отметить, что наши молодые коллеги очень активны именно в волонтерской деятельности. И уже с начала года волонтеры, они проявляют активную гражданскую позицию. Мы благодарим Ақжола из города Алтай за шикарное выступление. Продолжая тему волонтерства, мы хотели бы подключить в наш эфир активного, молодого волонтера Ассамблеи народа Казахстана Восточной Казахстанской области, первого основателя школы Дамбры Сулейменова Армана. Встречаем Армана в эфире нашего онлайн-концерта. Алло.
Алло. қайырлы күн абла. Ассалаумалейкум. Қайырлы күн. Құтты болсын. Барлық волонтерларды на русском, на казахском, без разницы. Поздравляю с праздником. И для вас я подготовил сегодня одно из самых популярных произведений нашего не менее популярного композитора Курмангазы своим произведением «Адай». Спасибо, спасибо. Большое спасибо вам за выступление. Дорогие друзья, что такое волонтерство? И вообще, кто такой волонтер? Волонтерство или волонтерская деятельность – это общественно полезная работа, выполняемая добровольно, без расчета на денежного вклада труда. А волонтер – это человек, который добровольно оказывает безвозмездную помощь людям, нуждающимся в особой поддержке и социальной защите. Волонтеры Ассамблеи народа Казахстана Восточной Казахстанской области обеспокоены экологической ситуацией в нашем городе и под эгидой «Чистый город» провели субботник вдоль реки Ульва, где их поддержали местные жители. Это маленькое дело сподвигло окружающих присоединиться к субботнику. А мы приглашаем на нашу онлайн-площадку юного артиста из Дома дружбы Пуговского района Бакытбекова Аблайхана Мансурова с инструментальным номером «На добре». Аблайхан, вы нас слышите? Қайырлы күн Аблайхан. Мы параллельно, кстати, вот говоря, пока подключается Аблайхан, подключился уже? Отлично. Қайырлы күн, менің атым Бақытбеков Аблайхан. Сізге балбырауын күйін арнап беремін.
Большое вам спасибо за такое выступление, наш юный артист из Глубоковского района. А мы продолжаем нашу концертную программу. Нам за эфиром уже подсказали, что в наш эфир пожаловал волонтер Ассамблеи народа Казахстана из города Экибастуз Гаипов Ахмат Ибрагимович. Поэтому мы хотим вас пригласить в наш прямой эфир, чтобы вы могли поделиться своим опытом. Добрый день, Ахмат. Ахмат, здравствуйте. Да, здравствуйте. Как ваши дела? Все хорошо, спасибо. У вас как дела? Как настроение? Большое спасибо. Вот проводим, так скажем, небольшое мероприятие, фестиваль в честь Года волонтера. Хотим узнать, как ваши волонтеры Ассамблеи работают, чем вы можете поделиться с нами. Наши волонтеры Ассамблеи народа Казахстана ведут как раз очень активную работу, я вам скажу. Недавно провели акцию «День саулык». То есть ребята, у которых имеются необходимые препараты и они в них не нуждаются, мы их собирали и также отправляли их нуждающимся семьям. Также организовали гуманитарную помощь в больницу, собрали мыломоющие средства, также какие-то препараты и также их отправили в нашу городскую больницу. Вот. Также во время чрезвычайного происшествия мы также собирали корзины с продуктами. То есть нуждающимся людям мы всегда помогали, помогаем и будем помогать. Большое спасибо, Ахмат. Хотелось бы задать вот такой вопрос. Почему вы решили стать волонтером? Ведь это общественная деятельность, неоплачиваемая. Да, как раз-таки этот вопрос задают очень многие люди. Для чего вы там работаете? Вам не платят, вы ничего не получаете. На самом деле, знаете, возьмем вот зиму, когда, знаете, волонтерская помощь особенно необходима пенсионерам, ветеранам, то есть даже элементарно убрать там снег со двора и тому подобное. Знаете, когда приходите к ним домой, во-первых, вы чувствуете этот уют, это тепло, и знаете, после того, как вы помогли этому нуждающемуся человеку, те эмоции, которые он испытывает, да, это уже как-то в своем роде, знаете, мотивирует человека заняться этим. То есть из-за этих эмоций, можно сказать, я и занялся этим. То есть это мне интересно. Ахмат, у нас очень много подписчиков, молодых сейчас сидят в прямом эфире. Пару предложений именно мотивационных от вас хотелось бы услышать. Простите, не услышал. Можете повторить, пожалуйста? Мотивационных предложений, мотивационных слов для наших молодых активистов. Хочу сказать вот что. Ваша активная жизненная позиция никогда не пойдет вам во вред. То есть это всегда новые знакомства, это всегда новое общение. Ты всегда узнаешь что-то новое и для себя учишь чему-то других людей. То есть в этой сфере ты особенно полезен, и в этой сфере ты как-то особенно развиваешься. Поэтому хочу призвать молодежь, чтобы она занималась именно и волонтерством, и вообще всем, чем можно. Пока ты молодой, у тебя есть время, энергия, то есть направь это в правильное русло. Почему бы нет? Почему бы не заняться этим сейчас? Тем более, что государство сейчас предоставляет огромную, так скажем, помощь. Это всестороннее какое-то внимание в сторону волонтеров сейчас имеется. Поэтому считаю, что нужно этим заниматься. Спасибо за интересную беседу. После карантина ждем вас обязательно у нас на Востоке. Кстати, снова Ахмат. Поэтому добро пожаловать. До свидания. Все, спасибо большое. До свидания. Құрметті достар, Құрбан айт мерекесі қарсаңында Қазақстан Халқы Ассамблеясы еріктілерінің қатысуымен Достық үйі қоғамдық келісім орталығы ұйымдастырған көп балалы және аз қамтылған жанұяларға көмек азық-түлікпен қамтамасыз етті. Ал қазір біздің концерттік бағдарламамызды жалғастыратын Вайнақ Шешененгуш хореографиялық ансамблінің қатысушысы Эльмурзаев Адамды лезгинка күйімен қарсы алайық. Да, мы хотим пригласить в эфир нашего солиста ансамбля «Война» Эльмурзаева Адама.
лезгинка. Мы ждем Адама в эфире. Кстати, хотелось бы сказать, что Адам, несмотря на свой молодой и юный возраст, является активным участником всех мероприятий, которые организует у нас Дом дружбы. И вот мой коллега Азат уже рассказал о том, что в преддверии праздника Курбан-Ай наши волонтеры провели благотворительную акцию. Она была в помощь семьям этнокультурных объединений. Она была в помощь многодетных и малообеспеченных семей, а также семьям медиков. Мы вот буквально вот на прошлой неделе, да, собравшись со всеми волонтерами нашей ассамблеи, развезли продуктовые корзины, услышали огромное количество слов благодарности от наших, так скажем, гостей и друзей, да, кому мы это все дарили. Поэтому, знаете, вот волонтерство — это позыв сердца. И даже несмотря на то, что у нас огромный крупный такой вот плотный график, да, найдите хотя бы час своего времени, чтобы заниматься волонтерством, потому что это волонтерство, это гордо, волонтерство — это вот просто позыв сердца. И вы, когда уже поможете своему волонтеру, да, с волонтерской деятельностью, то, знаете, у вас потом на сердце станет очень легко. Я дұрыс айтасың. Менің ойымша негізі еріктілік деген ол отбасынан басталады деп ойлаймын. Және ол отбасында берген жақсы, дұрыс тәрбие. Негізі көшіріп бара жатқанда осы соған бір көмегімізді көрсетсек, оның өзі бір еріктіліктің бір-бірімен жатқан сияқты деп ойлаймын. Конечно, потому что если вы поможете, не страшно, нет за этого огромная благодарность вам. Потому что в дальнейшем, когда мы сами пожилые, такие же молодые активные, как вы, будут помогать. Я вот вам, что Адам уже главный. Еще раз представим нашего гостя. Надо хотел сказать огромное спасибо за такое яркое и динамичное выступление. А мы продолжаем
будет заметно. Потому что почти, как бы не завершаем, но продолжаем. Ладно, следующий гость нашего эфира – представитель Оренбургского хореографического ансамбля «Война» и активистка Евгения Бахарина. Она прочитает стихотворение Албая Гринбая. Поэтому хотим слышать нашу молодую активистку в прямом эфире нашего концерта. Сәлеметсіздер ме? Абай Құнанбаев, ғылым таппай мақтанба. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз. Тілеуін өмірін алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ, бес дұшпанын білсеңіз. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз. Рахмет, құрметті Амина. Оның концертіміздің дөңгесі бойы Мамадымыз Мұржа ауданына қосылып отырған құрметті достар, біздің оңай ертеңімізде бейгазы Мұржа ауданында еріктілер атқарып жатқан жұмысы жайлы айтты, және өзінің қызметін алып, тоғызын алып етімізді. Рахмет. Хотели бы пригласить в наш прямой эфир гостя из далекого Курчатского района, где Екатерина Юрьевна, он рассказывал деятельности, которые проводят всю работу песню Албая Гринбая на земле староста. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Здравствуйте. Қайырлы күн. Мен Үржар ауданының қоғамдық келісім орталығының жанындағы волонтерлар тобының жетекшісі Бекзат Рысбекұлы. Қазіргі таңда біздің волонтерлар тобы 4 бағыт бойынша жұмыс жасайды. Олар білім, медиация, әлеуметтік және спорт. Волонтерлар қазіргі еліміздегі төтенше жағдайға байланысты жарияланған күннен бастап 870-тен астам отбасыларға бетперделер таратылып, және жаднамалар таратылған болатын. Алдағы уақытта Үржар ауданының 27 ауылдық округінде волонтерлар тобын жасақтап, шағын штабтар ашылу көзделіп отыр. Техникалық ақауларға байланысты, егер рұқсат болса, сіздерге Абай атамыздың 175 жылдығына орай ақынның айттым сәлем қаламқас әнін, не болмаса көзімнің қарасын әнін орындап берсем, рұқсат болса. Айта берейін ба? Дауысымды естіліп тұр ма? Жақсы. Көзімнің қарасы, көңілімнің санасы бітпейді іштегі ғашықтық жарасы. Бітпейді іштегі ғашықтық жарасы. Қазақтың данасы, жас үлкен ағасы бар демес сендей бір адамның баласы. Бар демес сендей бір адамның баласы. Көп рахмет.
Большое спасибо за такое искреннее выступление. Я мы завершаем нашу концертную программу. Волонтер – это гордо, волонтер – это достойно. Мы призываем всех вас благодарить нашего активиста. Стать волонтерами Ассамблеи народа Казахстана в Восточно-Казахстанской области. Если у вас возникают какие-либо вопросы, предложения, то вы можете писать задания на нашей странице или мы вас будем очень рады. Осындай тамаша әсерлі ән үшін сонау Орша ауданынан қонақ болып қосылып отырған елбасына алғысын білдіріп және де құрметті қонақтар, бізбен бірге болып уақыттарыңызды бөлгендеріңіз үшін мың алғыс сіздерге. Оның ішінен уақытты бойы бізде бірге болсын. Шаңырақтарыңызда шарықтық кетпесін. Біз сіздерге қоштаспаймыз. Келесі кездескенше сау сәлемет болыңыздар. Говорим вам до свидания. Мы говорим вам до скорых встреч.